Асқар Мәмин басқарған үкіметті отставкаға жіберген қымбатшылық Смайловтың да министрлер кабинеті үшін сын сағатқа айналды. Бүгін үкімет отырысында да қымбатшылық мәселесі бас тақырып болды. Ауыл шаруашылығы министрі азық-түлік тапшылығы туындамады, тіпті бағаның қымбаттауына еш негіз жоқ десе, сауда министрі шағын дүкен қожайындарының азық-түлікке қосатын құны 15%-дан аспауы керек деп отыр. Үкіметтің бағаны тұрақтандыруға арналған жаңа тәсілдерін Ақбота Базарбай әңгімелемек. Үкімет отырысында сөз алған ауыл шаруашылығы министрі елде азық-түлік тапшылығы жоқ дейді. Айтуынша бағаның шамадан тыс көтерілуіне еш негіз жоқ. Тек белгілі бір мерзім аралығында көкөністер пісіп үлгермеген бір-екі айда баға көтерілуі мүмкін. Ал сауда және интеграция министрі қымбатшылықты қолдан жасап отырғандар заң бойынша жауап береді дейді. Кішігірім дүкендердің қосымша қосып отырған құны 15%-ден өспеуі тиіс. Сондықтан 15% көп болмау тиіс. Сондықтан әрине осындай талаптар бар, бақылауда жүргізіліп жатыр қазіргі күні. Бақылауға қарамастан тек ақпан айында ғана инфляция барлық тауарларға шаққанда 8,5%-дан 8,7%-ға дейін өсті. Инфляцияға азық-түлік тауарлары үлкен үлес қосады. Нан мен тоқаштың, жармалардың, сүт өнімдері мен көкөністердің бағасы 10%-ға дейін қымбаттады. Ал азық-түлікке жатпайтын тауарлар құны 8,6%-ға дейін өсті. Бірқатар нарықтық қызметтер бағасының өсуіне байланысты ақылы қызметтер де шарықтап шыға келді. Онымен қоса ұлттық банктің төрағасы инфляция болжанған уақыттан да ұзақ болады деп жұртшылықты алаңдатып қойды. Азық-түлікпен тыңайтқыштарға әлемдік бағаның өсуі тарапынан инфляция үшін тәуекелдерді барынша азайтқан жөн. Ол үшін сауда шараларын қабылдау, логистикадан туындайтын проблемаларды жедел шешу, тиімді тауар интервенциялары, құбылмалықты ретке келтірудің нарықтық тетіктерін енгізу ұсынылады. Ал үкімет басшысы бұл орайда еліміз негізгі азық-түлік тауарларымен толық қамтамасыз етілгенін айтып, алаңдаудың қажеті жоқ деп сендірді. Алайда Әлихан Смайылов енді бағаны әкімшілік тұрақтандырумен ұстап отыра алмайтынын, бұл әдіс енді нарықтық тәсілдерге жатпайтын жеткізді. Оның орнына әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға белгілі бір дәрежеде көмек қарастыруды тапсырды. Бағаларды әкімшілік реттеуден халықтың әлеуметтік осал топтарын адрестік қолдауға көшу үшін ұсыныстар дайындау қажет. Бағаларды әкімшілік механизмдермен ұстап тұру нарықтық тәсілдерге жатпайтынын білеміз. Сондықтан бағаларды тұрақтандырудың басқа да әдістерін қолдану қажет. Үкімет басшысы ауыл шаруашылық министрі Қарашөкеевке құжатты толық қарап, аталған ұсыныстың дұрыс іске асыру жобасын әзірлеу тапсырды. Ал негізгі бақылауды Роман Скляр өз мойнына алды. Ақбота Базарбай, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Нұрсұлтан. Елімізде болып жатқан ең өткір шынайы өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда Информбюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информбюро, ақиқатын айтайық.